Мектепте қауіпсіздік жалпы мектепке кіре берістен басталады. Бізге уже шақырту кетті. Қазір қанша уақытта келетінін тексере аламыз. Санитарлық нормаларға байланысты арнайы 3 күндік тамақтың пробасы сақталады. Қазір мемлекеттік мектептерде 100% қамтылған. Әр ата-ана баласының қауіпсіз ортада өмір сүріп, дені сау, білім білігі мол саналы ұрпақ болған қалайды. Бұл орайда мектептегі қауіпсіздік мәселесі аса маңызды. Білім аламын деп мектепке келген баланың психологиялық та физикалық та қауіпсіздігіне мектеп жауапты. Осы орайда біз Астана қаласының Абай Құнанбайұлы атындағы нөмірі 87-ші мектеп гимназиясына барып, ондағы қауіпсіздік шараларымен таныстық. Мектепте қауіпсіздік жалпы мектепке кіре берістен басталады. Яғни дәл осындай карта біздің мектеп әкімшілігінде, оқушыларда, мектеп мұғалімдерінде, қызметкерлерде барлықтарында осындай карточка бар. Егер карточкаңыз жоқ болса, онда кіре алмайсыз. Бар болған жағдайда біз оны базаға тіркейміз. Және базадан қай уақытта кіргенін, қай уақытта шыққанын, қай уақытта кешкенін барлығын қарап отыруға болады. Оқушыларда суреті болады және аты жөндері жазылып тұрады. Ал ұстаздарға осындай карточкалар болады. Мектепте төменгі сыныптардың ғана емес, барлық оқушы үшін қауіпті жерлердің бірі баспалдақ. Бала болған соң бір-бірімен жарыса жүгіріп, бір-бірін итеріп ойнауы әбден мүмкін. Баспалдақтағы сүйенішіміз бұл арнайы бекітілулермен бекітілген, бұның барлығы қауіпсіздіктен өткен, тексерістен өткен, сақтық шаралардың барлығы жасалған. Сонымен қоса бұл баспалдақтан өткен кезде бастауыш сыныптар да өтеді. Оның қасында әрине өздерінің сынып жетекшілері қадағалап, әрбір оқушыға ескертіп, түскен кезде оң жақпен түсіп, сүйенішке ұсталып, баспалдақтың түсу қауіпсіздігін қадағалап отырады. Оқушылар, итермейміз. Қауіпсіздік ережесі қайда? Қай жақтан түсуіміз керек? Сатының оң жағымен бір-бірімізді итермейміз. Ал мінген кезде сатының сол жағымен мінеміз. Сыныпқа барамыз. Дене шынықтыру сабағында да қауіпсіздікке ерекше көңіл бөлу керек. Мұғалімдер бақылау жасамаса, балалар жарақат алып қалуы ықтимал. Ол біздің спорт алаңымыз. Осында біз сабақ өтеміз, дене шынықтыру сабағын. Қауіпсіздігі үшін біз мынау қақпаны бекіттік. Бала оғасын секірмеу үшін, бұл қақпа құлап қалмау үшін баланың үстіне. Бұны қатты жаңағы қақпаны астынан үстінен жақсылап бекітілген бұл. Сосын қақпаның жан жағы ағашты немен қапталған. Баланың қауіпсіздігі үшін, зақым келмеу үшін балаға. Мынау біздің спорт алаңымыз, жалпы резинке арналған, жалпы баланың құлаған кезде қауіпсіздігіне жаңа травма алмау үшін арналған жақсы жұмсақ. Мектептегі барлық әрекет, әсіресе балалардың қауіпсіздігі бейне камералармен бақыланады. Мектебімізде бейне бақылау камералар орнатылған. Бейне бақылау камералар үнемі балалар көп шоғырланған жерлерді бақылауда болады, және үнемі оны бақылап отырамыз. Сонымен қатар 24 камера бізде жедел басқару орталығына және полиция тексере алады, үнемі қадағалауда болады. Біздерде сонымен қатар мектебімізде өрт қауіпсіздік жөнінде, өрт қауіпсіздік датчиктері жұмыс жасап тұр. Ол әр этажға, әр кабинеттерге, класстарда орнатылған. Қазір біреуін басып тексеріп көрсек болады? Әрине болады. Сөзіңіз басып. Бізге кірсеміз бе? Иә, әрине. Кірсек. Бізге уже шақырту кетті. Қазір қанша уақытта келетінін тексере аламыз. Міне сағат 11-ден 55 кеткен кезде тетікті бастық. Күзет бөлім қызметкерлері қанша уақыт аралығында келетінін бірге бақылап көрейік. Саламатсыз. Тексеру. Тексеру? Алмаз, 4 алмаз. Мұнда тексеру болып жатыр, тексеру. Норма бәрі жақсы. Күзет бөлім қызметкерлері біз 55 кеткенде бастап 58 жеткенде, яғни 3-4 минут аралығында мектепке дабыл тетігін басқан кезде бірден келіп отыр.
Мектеп директорларының айтуынша, оқушылардың қауіпсіздігін толық қамтамасыз ету үшін мұғалім мен ата-ана үнемі байланыста болған дұрыс. Мектепте осы оқушылардың өмір қауіпсіздігіне байланысты әр дүйсенбі сайын сынып сағаттары өтеді. Бірінші сабақта сол сынып сағаттарының өзінде де оқушыға күнделікті өзінің өмір қауіпсіздігіне байланысты да ережелермен таныстырылып отырады. Сонымен бірге біздің бұл өмір қауіпсіздігін мұғалімдер ғана емес, ата-анамен бірлесіп күнделікті осы жағдайда өзінің өміріне туындайтын қатерліден сақтануды ата-анамен бірігіп жұмыс жасаса. Бұл нөмірі 87-ші мектеп гимназиясында қауіпсіздік деңгейі, ал еліміздегі басқа оқу ордаларында қауіпсіздік қаншалықты сақталған жайлы оқу ағарту министрлігінен сұрадық. Қазір мемлекеттік мектептерде 100% қамтылған. Оның ішінде жедел басқару орталықтарын қосу, турникеттермен қамту, дабыл түймелермен және лицензия алған көзетпен. Қазір сол жағынан 100% бізде көрсеткіші бар. Тәртіп пен тәрбиенің ұштасуы қауіпсіз қоғамды қалыптастырады, ал ол қоғам әр адамның игілігі мен ізгі өміріне жарық шашары анық. Ел болашағының баянды болуы бүгінгі игі істерден басталмақ. Балалар қауіпсіздігі әрқашан басты назарда болуы керек. Балалар қауіпсіздігіне келетін болсақ, әрине заң бойынша мектептер жаңағы білім беру саласының жаңағы басшылары жауапты, бірақ біз жауапкершілікті тек қана сол басшыларға, мектептің директорлеріне асып қойғанымыз, тек қана сол асып қойған дұрыс емес деп санаймыз. Неге? Өйткені бұл жерде әрине, мысалы айтайық, бір 2000-дық мектеп бар, 3000-дық мектеп бар деген сияқты, соның бәрінің 3000 балаға жауап беретін бір ғана директор деген өз қанша жерден ол кісіге жауапкершілікті біз арттырып қойсақ та, ол мәселені шеше ме, шешпей ме? Менің ойымша шешпейді. Сондықтан бұл жерде біз міндетті түрде ата-аналарды қосуымыз керек. Ата-аналарды қалай қосамыз? Ата-аналарды қосудың инструменті бар. Олар қамқоршылық кеңесі. Мысалы айтайық, бір қамқоршылық кеңесін құрып, сол қамқоршылық кеңесінің жаңағы мүшелері бір жылына жоқ дегенде бір 490 болса, 490 мектепке келіп, қадағалап тексеріп кетсе. Нені тексереді? Заң бойынша білесіз, қазір бүкіл жерде камералар бар. Камералар істеп тұрған жоқ па? Ол камералар кім қадағалап отыр? Тағы да айтайық, бұл жерге 500 камера қойса да, сол 500 камераны қарап отырған адам біреу ақ. Өз мектепке кірсеңіздер, не үлкен жасты апай, не атамыз отырады. Көбінесе солай. Қаншалықты мысалы сол көріп отқан жаңағы экрандағыны ол қадағалайды. Біріншіден, екіншіден, кеше оқиғаны көріп отырмыз, бала құлап кетті. Көрдік, бірақ алдын алған жоқпыз. Сондықтан біз алдын алу шараларын жасауымыз керек. Жаңа айтып келіп отырғаны, ата-аналармен бірге жаңа мектептің жаңа камераларын бір тексеру керек. Одан кейін жаңа кеше баланың құлап кеткен себебі перила жоқ қой, қоршау жоқ. Қоршау неге қойылмаған деген сияқты. Сосын кеше мысалы туалеттерде біраз оқиғалар болып жатыр. Сол туалеттердің есіктері бар ма, жоқ па, кім қадағалап жатыр деген мәселе. Одан кейін қазір мынау кей кез мектептер білесіздер, жағдайлар дұрыс емес. Мысалы аварийный мектептер бар. Ертең олар шатырлары түсіп құлап қала ма деген сияқты. Подвалдарында бір жағдай болып қала ма. Осының бәрін тексеретін құзыретті органдар бар, жоқ емес. Оларды тексеру. Бірақ ата-аналар өздері де келіп тексеріп кеткен дұрыс. Өкінішке орай ата-аналар бұған көбінесе қатысқысы келмейді, мектепті барып жаңағы қамқоршылық кеңеске қатысқысы келмейді. Көбінесе бұл формализм ретінде қағазда барды, бірақ жаңа мектепті қадағаламайды. Бірақ бұған қосымша айтатын нәрсе, біз жаңағы қауіпсіздікті тек қана мынау балалардың бір-бірлерін ұрып соғуы, итеруі ғана емес, жалпы қарауымыз керек. Балалардың қауіпсіздігі деген бұл тек қана жаңағы айтқан ұрып соғу емес, бұл жаңағы баланы сол жерде жүріп қаншалықты мына психологиялық түрде, эмоционалдық түрде қауіпсіздігі мәселесін қарау керек. Одан кейін жаңағы балалардың не жеп, не ішіп жатқандары. Мысалға біз деп перилаларымызды қойып қойдық, видеоларымызды қойып қойдық, бірақ сол жерде сол мектепте балаларымыз таңертеңнен кешке дейін газированный қанты бар напитоктар іше беретін болса, ертең баламыз диабетке ұшырап ауырып шығады. Ол да бір қауіпсіздік емес пе? Сондықтан бұның жалпы ретінде қарау керек. Ал негізінде дүниежүзінің жаңағы мынау тәжірибесі бойынша бүкіл жаңағы халықаралық стандарттарда дұрыс мектептердің стандарттары бар. Біз көбінесе қазір комфорт жайлы мектепті дейміз, бірақ тағы да біз инфраструктура ретінде қарап отырмыз. Бірақ бұған қоса да баланың қауіпсіздік жағынан қарауымыз керек. Сіздерге қазір өзіміздің асханамызбен таныстырамыз, және бұл таңертеңгі ыстық тамаққа бізде ботқа тағамы, екінші тамаққа және ыстық етпен тамақ. Сол тағамдардың күнделікті дайындалуын біздің ата-аналар күнделікті келіп, дәмін татып, күнде қарап отырады. Сол сияқты қазір бізде балалардың сол тағамдардың қай жерде дайындалатын, қай қоймаларда сақталатын сіздерге түгелде көрсетеміз қазір.
Астана қаласының Абай атындағы нөмір 87 мектеп гимназиясында бракераждық комиссияның тексерісі. Айына бір рет ұйымдастырылатын шараға оқушылардың ата-аналары қатысады. Олар күнделікті балаларға ұсынылатын тағамдардың қалай әзірленетінін көріп, асханадағы жағдаймен жіті танысады. Мына асханамызда біздің пісірілетін балаларға арналған бәліштеріміз, суларымыз, бағасы, қарапайым судың бағасы 150-200 теңгеден артық баға жоқ бізде. Шағын экскурсия барысында ата-аналар мектеп асханасындағы арнайы жабдықталған қоймаларды аралап, азық-түліктердің қайдан, қалай сақталатынын көрді. Бөлмелердің тазалығын тексеріп, өздерін қызықтырған сауалдарға жауапты алды. Өздеріңіз көріп тұрғандай, біздің асхана ең жаңа деңгейдегі асханалардың бірі, барлық жабдықтармен қамтылған. Мектеп жасындағы балалардың тамақтануында әр мәселе маңызға ие. Себебі балалық шақта адамның ақыл-ойы мен денесінің бүкіл өмірлік қорының іргесі қалыптасады. Ал тағам бұл үшін қажетті қуат пен заттектердің қайнар көзі. Білім ордаларындағы ас мәзірі Қазақ тағамтану академиясымен келісілген білім басқармасы бекіткен тәртіп бойынша жасалады. Ол маусымға байланысты түрленіп отырады. Әр мезгілге сай тамақтану рационы теңдестірілген, нәрлі, дәмді және денсаулыққа пайдалы болуы қажет. Қауіпсіздік мәселесі де аса маңызды. Мәселен, тамақтан улану болған жағдайда себебін анықтау мақсатында 3 күннің тағамдары сақталады екен. Санитарлық нормаларға байланысты арнайы 3 күндік тамақтың пробасы сақталады. 3 күн бойғы таңертең не бердік, түстен кейін не бердік. Міне 25-і, 26-сы, 27-сі. 3 күндік проба осылай тұрады. Балалардың, құдай сақтасын, балалардың денсаулығы үшін және де мысалы отравление болған жағдайда неше түрлі жағдай болады. Сондықтан арнайы 3 күндік проба бізде тұрады. Ата-аналар үшін баланың дұрыс тамақтануы мектептегі білім мен тәртібінен кейінгі маңыздысы. Сондықтан бракераждық комиссияның құрамына енген ата-аналар мұндай шарадан қалыс қалмауға тырысады. Менің 3 ұл қыздарым оқиды. Осы мектепке келгенде асхананың қоймаларын көріп, өте жақсы әсерде болып тұрмын. Асхананың тазалығы өте жоғары деңгейде. Және де тағамдардың балаларға өте пайдалы екендігіне көзім жетіп, бүгін осы қуанып тұрмын. Маған өте ұнады. Мектепте бракераждық комиссия бар екенін білмеппін. Бүгін бірінші рет келдім, қатыстым. Мектептің жұмысымен, асхананың жұмысымен таныстық. Ас бөлмесімен, тамақ жасалатын бөлмелерімен, қоймалармен таныстық. Өте жақсы әсерде болдым. Мектептің тамағын дәмін көрдік. Балалардың жейтін тамағын дәмін көрдік. Өте дәмді, жақсы екен. Ата-аналардың көңілінен шыққан тағамдар балаларға ұнай ма екен? Оны өздерінен сұрап білдік. Осы асхананың дәмді тағамдары сендерге ұнайды ма? Иә, ұнайды. Өте дәмді. Саған да ұнайды ма? Иә, өте қатты дәмді. Үйіндегі мен осы асханадағы дәмдер бірдей болды ма? Иә, прям бірдей. Сендерге жептер ұнайды ма? Иә, бізге ұнайды. Аспазшыларға өте рахмет, маған ұнайды. Тоямыз. Маған өте қатты ұнайды. Тамақтарды дайындап жатқан апайларға өте қатты рахмет. Біз асханадан тойып кетеміз. Қазіргі таңда мектепте 1138 бала тамақтанады. Түске дейін оқитын оқушылар ботқамен таңғы ас ішсе, түстен кейін оқитын 641 балаға ыстық тамақ беріледі екен. Сонымен қатар мектепте қант диабетіне шалдыққан балаларға арнайы мәзір бар. Оған диетолог маман жауапты. Таңертеңгі уақытта осы балаларға беретін тамақты таңертең тексеремін, дәмін бәрін қараймын. Қант диабетімен тұратын учетта балалар бар. Сол балаларға арнайы біздің медицина қызметінен жазған меню арқылы тамақ дайындаймыз. Солай береміз. Қант, тәтті выпечкаларды берілмейді. Бракераждық комиссияны біз ай сайын жүргіземіз. Ай сайын жүргізгенде біздің тағы да бір ерекше тұсымыз. Бұл сол комиссияның құрамына біз ай сайын 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші сыныптың ата-аналарын шақырамыз. Бүгін бізде 1-ші сыныптың ата-аналарын шақырдық. Биылғы оқу жылында бізде 327 бала 1-ші сыныпқа қабылданды. Яғни әр ата-ана баланың тамақтануы бұл ата-ана үшін де, мектеп үшін, жалпы қоғам үшін қажетті жағдай. Баланың дені сау болу үшін дұрыс тамақтануы керек. Бракераждық комиссияның мониторингі әр айдың соңында өтеді. Тексерістен соң ата-аналар пікірлерін жазып, құжат толтырады. Бракераждық комиссияның бақылауынан басқа мектепте ата-ана мен асхана байланысы орнаған. Күн сайын бір ата-ана мектепке келіп, оқушыларға дайындалған астың дәмін көреді. Одан соң өзінің ұсыныс пікірін жазып қалдырады. Осындай кері байланыс жұмыс барысын жетілдіріп, кемшіліктерді түзетуге септігін тигізеді. Ең бастысы, қауіпсіздікті қамтамасыз етеді.
Мұның бәрі балалар қауіпсіздігі үшін жасалып жатқан істердің бір парасы ғана. Балалар біз үшін ең қымбат және олардың қауіпсіз болуына бар жағдайдың жасалуы маңызды.